Енді осы және өзге де ақпараттар алдағы минутта толығырақ. Агро саланы түлеткен ардагерлерге құрмет. Облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев ауыл шаруашылығы ғылымдарының докторы академик Құрманбек Бәкірұлы мен сала үздігі Керімхан Егізбаевты мерейтойымен құттықтады. Құрманбек Бәкірұлы сыр жұртшылығына етене таныс маман. Зерделі ғалым асырауыш саланы алға жылжытып, кеңестік кезеңнен бастап тындырымды тірлік етті. Бәкірұлының басқа еңбегін былай қойғанда, сыр бренді ақмаржан мен ару сортын өндіріске енгізген алты атанға жүк. Белгілі селекционер мұнан бөлек 160-тан астам ғылыми еңбектің авторы. Жарты ғасырдан астам ізденістің ізінде жүрген ғалым биыл 80 жасқа толып отыр. Осыған орай аймақ басшысы айрықша құрмет көрсетіп, облыстың құрмет грамотасын табыстады. Жерлестеріңіздің сізге деген ілтипаты қабыл алғайсыз. Актив отырысында биыл 75 жасқа толған сала үздігі Керімхан Егізбайұлына да дәл осылай құрмет көрсетілді. Тәжірибелі маман 1994 жылдан бері ғылым мен өндірісті ұштастырып еңбек етіп келеді. Айталық күріштің авангард сортын Венгрия жүгерісі мен Польшадан шыққан гибридтермен өзбектің ақ жүгерісін жерсіндіріп егу тәсілін меңгерді. Сондай-ақ күріштің айгерім сортының авторы. Америкалық асыл тұқымды ірі қара түрлерін жерсіндіріп, мал шаруашылығы саласында да тыңнан түрен салған. Жиында облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев қос мерейтой иесінің атқарған еңбегіне тоқталып, игілікті бастамаларды тілге тиек етті. Құрманбек Бәкірұлы мен Керімхан Егізбайұлы ауыл шаруашылығы саласының өркендеуіне өлшеусіз үлес қосқан тәжірибелі өз ісінің білікті мамандары. Жуырда Астана қаласында өткен ауыл шаруашылығы еңбеккерлерінің бірінші форумында президентіміз ауыл шаруашылығы ғылымын өркендетудің аса маңыздылығына тоқталып, бәсеке күшейіп келеді. Оған төтеп беру үшін ғылымды дамытуға баса мән беру керек. Соның ішінде тұқым шаруашылығын жандандыру стратегиялық міндеттердің бірі. Бұл ретте өңірдегі тұқым шаруашылығын дамытуға зор үлестерін қосып келе жатқан Құрманбек Бәкірұлы мен Керімхан Егізбайұлының еңбектерін ерекше атап өтуіміз қажет. Айта кету керек, аймақта соңғы жылдары нағыз еңбек адамдары мен зерделі ғалымдарды ұлықтауға айрықша көңіл бөлініп келеді. Мұны қос мерейтой иесін құттықтай келген Ұлттық ғылым академиясының өкілдері де байқапты. Бізде мынау еңбек адамын бағалау, ғылымға деген көзқарасты дұрыстап қалыптастыру деген сияқты сөйтіп отырмыз. Үлкен азаматтық шаруа, бұл сол лайықты азаматтың бірі. Басқа жұмысын айтпағанда қызылдарын дақыл шығарған, елін дақыл шығарған күріш дақылы, сол маңдайады бағдар деген сортын шығарып, ол сол егістік көлемінің 70-80% игеріп жүрді. Бұл үлкен нәтиже болды. Ғылыммен сараптай келсек, қай автордың болсын жаңа сорттар ондай көлемде келген жоқ 80%. Жиында өңірдің еңбек ардагерлері Құрманбек Бәкірұлы мен Керімхан Егізбаевтың атқарған ісіне тоқталып, ауыл шаруашылығы саласын өрістетудің тиімді жолдарын ұсынды. Елжас Әбділда, Ғалымжан Қожақов, Еркебұлан Шәукенбаев, Қызылорда телеарнасы.